Алматы облысы әкімінің орынбасары Бағдат Мәнізоровқа қатысты әлеуметтік желіде таралған бейне жазбаға адвокаты түсініктеме берді. Онда сотқа Мәнізоров жәрдемдескені үшін бір адамнан 30 сотық жерді ақы ретінде алғаны баяндаған сыңайы байқалған. Да, чтоб не тянуть как да, это, за услуги. За услуги вы себе его 30 соток взяли, да? Правильно? За услуги 30 соток. Бейнежазба мемлекеттік қызмет істері агенттігінің мекемесінде жазылғанын растаған адвокаты Мәнізоровтың сөзі контексттен жұлынып алынған деді. Оның айтуынша, жер телімін қайта рәсімдеу қызметі үшін өтініш беруші тарап, заңгер Шаловқа ақы төлеуі керек болған. Бейнежазбада осы мәселе айтылған. Алайда Мәнізоровтың өзі заңгерге де, бұл іске де еш қатысы жоқ деді қорғаушысы Алмас Демесінов. Сондай-ақ ол бұл бейнежазбаның желіде таралып кеткені үшін тиісті органдарға шағымданатынын жеткізген. Ал істі қозғап бастаған сыбайлас жемқорлыққа қарсы агенттік өкілдері бас прокуратураның Мәнізоров сүттен ақ судан таза деген шешіммен келіспейтінін айтуда. Қазіргі уақытта біз бұл шешіммен келіспейміз және қарсы арыз шағым түсірдік. Қазір біздің өтінішіміз бас прокуратураның қарауында жатыр. Тергеу тексерудің қалай жүргенінде құпия болғандықтан айта алмаймын. Қылмыстық істі олар тоқтатқаннан кейін енді бұл істе ешқандай мәртебе жоқ.